Алматы облысында орын алған жойқын жер сілкінісі кезінде қабылданған шаралардың тиімділігін арттыру оқу-жаттығудың көздегені. Бұл ретте азаматтық қорғаныс қызметінің жедел әрекет етуге дайын болғаны жөн. Ақмола облысының барлық қаласы мен ауданында 139 жедел штаб жоғары дайындық режиміне келтірілген. Оқу-жаттығуларына азаматтық қорғаныс басқармасы, аудандық, қалалық және облыстық жедел әрекет ету жасақтары, апаттық құтқару қызметтерінің құрамалары, әскери бөлім және халық өмірін қамтамасыз ететін барлық нысандардың өкілдері қатысты. Всего в рамках учения было приведено в готовность. Оқу-жаттығулары аясында Ақмола облысы бойынша жеке құрамның 200 маманы мен 52 техника дайындалды. Біз инженері қондырғылардың темір жол платформаларына жүктелуін анықтауға қатысты жаттығулар жүргіздік. Жұмысшыларға инженерлік жабдықтарды бекітуді және темір жол платформаларына жүктеуді үйреттік. Алматы облысындағы Іле ауданында төтенше жағдай кезінде зардап шеккендерді қабылдайтын шартты далалық лагерь орналастырылған. Ал аталмыш аймақ Ақмола облысына бекітілген. Оқу-жаттығу кезінде қираған жағдайда апаттық құтқару жұмыстарын жүргізу, зардап шеккендерді кинологиялық есептеулер арқылы іздеу, қоқыстарды талдау мәселелері пысықталды. Шара қорытындысы бойынша төтенше жағдайлар министрі атқарылған жұмыстарға оң баға берді. Фариза Сәлбекова, Назира Балташева, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.